Ал Петропавлда құстарды ұятсыз қалдырмайық шарасы өтті. Мектеп оқушылары қала сыртына шығып, орман аумағына 30-дан аса ұя орнатты. Мақсат өскелең ұрпақтың экологиялық мәдениетін қалыптастырып, қоршаған ортаны қорғауға баулу. Айта кетейік, көктемі кеш келетін Қызылжар өңіріне құстардың алғашқы легі енді ұшып келе бастады. Алайда күн әлі де суық болғандықтан қанаттылардың тез бейімделіп кетуі екіталай. Бұл ретте жас экологтардың қамқорлығы көпке үлгі болмақ. Негізінен үлкен іс-шара болып отыр, себебі басқа да мектептерден көп оқушылар келіп жатыр, және де бұл өте дұрыс деп есептеймін. Себебі құстар қазір келеді, үйлер жоқ деуге де болады, а біз құстарға көмек көрсетіп жатырмыз.